Бүгін Атырау облысында аудандық маңыздағы қала, ауылдық округ, ауыл және село әкімдерінің сайлауы өтті. Облыста 72 округ бойынша 214 кандидат тіркелген. Сайлау учаскелері Атырау қаласында және Жылой, Индер, Исатай, Құрманғазы, Қызылқоға, Мақат, Махамбет аудандарында таңғы 9-дан бастап жұмыс істеді. Жалпы еліміз бойынша 2427 әкім сайланады. Сайлау 5-9 тамыз аралығында өтеді. Сайлау өткеннен кейін 5 күннің ішінде орталық сайлау комиссиясы ресми түрде қорытындысын шығарады. Осыған дейін хабарлағандай, Қазақстанда әкімдердің сайлауын бақылайтын республикалық қоғамдық комиссия құрылды.